Karagandada Ruhani Kelisim Günü'ne arnalgan döngülük üstül öttü. Türlü dini konfessiyalardın ökülderi Zoom platforması arkalı tildesip, turaqtılık pen kelisim ayasındağı jumıstar sıraladı. Karagandı oblısında bugün de 20-ga jok konfessiyanı sınatın 300'den astam dini birleştikler jumıstıydı. Ruhani Kelisim Günü ayasında oblısta 300'den astam türlü şarlarında sırılgan. Olardın barlığı kelisimin birlikten ğaytuğa bağıtılgan. Online kezesüde ultimen dini seninge karamastın barlığın örektiretin qoğamdağı turaqtılık pen kelisim gününün маңыздылығы айтылды. Осы біздің келісім саясатының айналасында бәріміз тоғысуымыз керек. Бұл жолда ондай өнегені көрсетіп те жүрміз. Өздеріңіз соның тікелей қатысушысыздар, іс саласыздар. Келісім экономика мен саясаттың қауіпсіздіктің өмірдің заңы. Бұл күнді мерекелеудің негізгі мақсаты елімізде бірлік пен қайырымдылық, жақсылық пен сенімділік, ауызбіршілік пен сыйластықты орнату. Облыстың бас имамы Өмірзақ Қажыбек Қожаның паймы да осындай. Еліміздегі татулық пен тұрақтылықты ту еткен көптеген конфессия мен бірнеше ұлт өкілдері үшін рухани келісім күнін атап өту татулықтың кепілі. Этностардың ауыз бірлігі мен төзімділігі, өзара ынтымағы мен келісімде болуы күрделі кезеңдерден өтуге жәрдемдесті деп, бүгінгі күнге дейін ел дамуына үлкен күш-қуат берді деп айтуға негіз бар. Кездесуге қатысушылар аймақтағы эпидемиологиялық ахуалды да талқылады. Карантин кезеңінде діни бірлестіктер рухани келісімді арттыра түсуі тиіс. Бұл ұлттардың діни болмысынан бөлек халық саулығы үшін де маңызды, дейді дін қызметкерлері. Әсіресе биыл келісімнің бірліктің нығаюының арқасында көптеген ауқымды мәселелерді бірлесе шештік. Жаз маусымы бойы карантиндік шектеулердің күшеюі болды. Біз осы кезеңде бірлесе отырып, барлығымыздың жанұямыздың, еліміздің амандығы жолында алаңдаушылық білдірдік. Бірлік арқылы қандай қиындықты болмасын жеңуге болады. Сондықтан татулық басты құндылығымыз. Онлайн отырыс соңында облыс әкімінің орынбасары дін қызметкерлерінің карантиндік талаптарды сақтау шараларына дайын болуды сұрады. Соның бірі іс шараларға көп адамдардың жиылуына жол бермеу. Мақсат Бисенаев, Олжас Ғаббасов, Аман Хамид, Сарар қателер наса.